Жалғастырамыз. Ақыштың оңтүстік Каролина штатының Чарльстон қаласында төтенше оқиға болды. Африкалық епископтық шіркеуде белгісіз біреу оқ атып 9 адамның өмірін қиған. Полиция оқиғаға жауапты деген күдікпен 20 жастағы жігітті іздестіруде. Шабуыл кезінде шіркеуде құлшылық ету рәсімі өтіп жатқан. Әзірге қылмыскердің неліктен оқ атқаны белгісіз. Алдын ала мәліметтерге қарағанда ол нәсілдік жек көрушілікті негізге алған болуы керек. Қайғылы оқиға болған шіркеу осыдан 200 жыл бұрын салынған. Оған негізінен афроамерикалықтар барады.